Облыс каратэшлери Бишкекте уюмдаштырылган халкаралык турнирден олжа менен оралда 2-4 акпанда өткөн жарыста Казакстан курамасы командалыгында 2-нчи орундан көрүндү. Биздин 18 каратэшибиз 6 алтын, 2 күмүс, 5 кола медалын жеңип алды. Жандос Дәуіт турнирге төрөшү жана бапкер ретинде де катышты. Ол жарысқа біз осы биылғы 2017 жылы осы 3-ші рет қатысып отырмыз. Спортшыларымызға үміт атқан спортшыларымыз барлығы үмітті ақтап орындап шықты. Облыс чемпионатында біз Құдай қаласа осы 1-3 орын алатын спортшыларды деген спортшыларды қоямыз. Сол спортшыларды дайындап Ақтау қаласында өтетін наурыз айында Ақтау қаласында өтетін чемпионатқа қатыстырамыз. Өңір спортшылары енді 18 ақпан күні өтетін облыс чемпионатына тыңғылықты дайындалып жатыр. Жеңімпаздар Ақтауда өтетін Қазақстан біріншілігіне жолдама алады. Каратэшілеріміздің мақсаты әрбір додада жеңімпаздар қатарынан көрініп, бапкерлердің сенімін ақтау. Мықты қарсыластарға қарсы жекпе-жек өткіздім. Ол жерде өзбекстандық және қырғызстандық каратэшілер болды. Менің барлық қарсыласым турнир қожайындары болды. Жақсы дайындықта болғаным үшін алтын медалін жеңіп алдым.